Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! 4-ші сыныптың қазақ тілі кітабы бойынша ғарышқа саяхат бөлімінің ғарыштағы ас мәзірі тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта мұғалімнің қолдауымен мәтін мазмұнын және кейіпкерлердің іс-әрекетін бағалауға бағытталған сұрақтар құрастыру және оған жауап беруді үйренеміз. Сабағымызда қолданылатын жаңа сөздерді бірге қайталап жаттап алайық. Ас мәзірі – меню, сықпа – тюбик, кептірілген – сушоны, высушоны. Өте жақсы балалар, ал енді осы суреттерге назар аударамыз. Балалар, суреттен не көріп тұрсыздар? Бұл сықпадағы тағамдар. Осыған қатысты бүгінгі сабағымызда ғарышкерлердің ас мәзірі жайлы толығырақ білетін боламыз. Балалар, мәтінді мұқият тыңдаймыз. Алда осы мәтінге қатысты тапсырмалар орындайтын боламыз. Дайын болсақ, мәтінді мұқият тыңдайық. Ғарышта ғарышкерлер түрлі ас мәзірін пайдалана алады. Олардың тағамдары арнайы сықпада болады. Бұл сықпалардың ішінде жеміс кеселдері, сүтті кофе, борщ, саңырауқұлақ сорпасы, түрлі ботқа, тауық еті болады. Ғарышкерлерге сықпадағы тағамдарды алып жүру, қолдану өте ыңғайлы. Сықпадағы тағамның дәмі өзгермейді, оның тек салмағы азаяды. Алғашында ғарышкерлер үшін кептірілген тағамдар дайындалған. Алайда олар үнемі үгітіліп кететін. Сондықтан ғалымдар арнайы сықпаларды ойлап тапқан. Балалар, мәтін түсінікті деген ойдамын. Енді осы мәтінге қатысты сұрақтарға жауап береміз. Сұрақтарды мұқият оқып, мәтінді еске түсіре отырып, жауап берейік. Жауаптарымызды жазып аламыз. Бірінші сұрақ. Ғарышкерлердің тағамдары неде сақталады? Екінші сұрақ. Ол сықпаларда қандай тағамдар болуы мүмкін? Үшінші сұрақ. Ғарышкерлерге алғашында қандай тағамдар дайындалған? Төртінші сұрақ. Ғалымдар арнайы сықпаны неліктен ойлап тапты? Жақсы балалар, сұрақтарға жауап берген болсақ, осы сұрақтың жауаптарын тексерейік. Бірінші, ғарышкерлердің тағамдары арнайы сықпада сақталады. Жеміс кеселдері, сүтті кофе, борщ, түрлі ботқа, тауық еті болуы мүмкін. Алғашында ғарышкерлерге кептірілген тағамдар дайындалған. Кептірілген тағамдар үгітіледі, сол себепті ғалымдар сықпаларды ойлап тапты. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұл жерде балалар мәтін бойынша суреттер мен сөйлемдерді сәйкестендіру қажет. Мәтінді еске түсіре отырып, осы тапсырманы орындайық. Жақсы, ал енді дұрыс жауапқа назар аударайық. Келесі, есте сақта, яғни грамматика. Балалар, бүгін біз сіздермен сұраулы сөйлемдер құрастырып үйренеміз. Қазақ тілінде сұраулы сөйлемдерді құрастыру үшін, бірінші, сұраулы шылауларды қолданамыз, немесе, екінші сұрақтарды қолданамыз. Сұраулы шылаулар. Маме, бабе, папе. Сұрақтар. Қандай, қанша, неге, неліктен, не үшін, кім, не, қанша, не істейді,
қандай деген сұрақтарды қолдануға болады. Мысалы, сен ғарыш туралы білесің бе? Бұл жерде біз бе шылауын қолданып отырмыз. Ғарышкер қайда ұшады? Бұл жерде қайда деген сұрақты қолданып, сұраулы сөйлем құрастырдық. Бүгінгі сабағымыздың грамматикасы түсінікті деп ойлаймын. Осыған қатысты тапсырмалар орындайық. Алдарыңызда сөйлемдер берілген. Осы сөйлемдерді көп нүктенің орнына қажетті сұрақтар мен шылауларды қойып, жазып алуларыңыз қажет. Тапсырманы аяқтап болсаңыздар, дұрыс жауабымен сәйкестендіріп, тексеріп көріңіздер. Дұрыс жауабы: сен ғарышқа ұшасың ба? Ғарышкерлердің тағамдары неде сақталады? Сақпадағы тағамдардың дәмі өзгере ме? Тағамдар неліктен кептірілген күйде сақталмайды? Балалар, бүгінгі сабағымыздың барысында біз кейіпкерлердің іс-әрекетін бағалауға бағытталған сұрақтар құрастыруды және оған жауап беруді үйрендік. Ал енді сабағымызды қорытындылай келе, білемін, білдім, білгім келеді деген сұрақтарға ойланып жауап берулеріңізді сұраймын. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!